ассалаумағалейкум ардақты ағайын назарларыңызда әлеумет сіздермен бірге ермек елберген біздің мемлекетіміз жастар саясатына көп көңіл бөліп келеді оның ішінде ел да әр жастарға арнап түрлі бағдарламалар өздерінің үндеулерін айтып келеді жастар шынымен де еліміздің болашағы сондықтан да жастарға көп мән берілуде өздеріңіз түсінгендеріңіздей бүгінгі біздің бағдарламамыз осы жастар мәселесіне жастар саясатына арналмақ ал жастар саясаты дегенде еліміздегі бірден бір бірегей ұйым ол ә, нұр отан партиясы жанындағы жас отан жастар қанаты ә, Бүгін біздің бағдарламамызда осы нұр партиясының жас отан жастар ә, қанатының төрағасы ә, данияр сүндетбаев мырза студияға қош келіпсіз ба ассалаумағалейкум көкше жұрты өте қуаныштымын негізі екінші рет келіп тұрмын осы көкшетау қаласына өте ұнайды халқы өте жақсы қарапайым жаңа ғана жастармен кездестік өте қызық кездесу болды көптеген жастардың мәселелерін көтердік енді осы студияға келіп отырмыз жақсы енді данияр мырза жаңа айтып жатырмыз ғой жас отан шынымен де осы уақытқа дейін көптеген жұмыстар атқарыды өзінің жастар арасында бір белсенді ұйым екенін таныта білді дегенмен де жас әлде әлі де насихаттай жетілдіру түсу керек осы бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатыр негізі қазір біздің партиямызда сонымен қатар жас да үлкен модернизация жұмыстары атқарылып жатыр біз үлкен президент қол қойған модернизациялық план жоспарды қабылдадық және сол бойынша жұмыс ә, енді жас отанда өзгереді ә, бұрынғыдай бізде қазір отдел ә, болмайды мысалы бізде үлкен бағыттар болады ол бағыттардың атауы сана идеологиямен айналысатын ол даму біздің ә, корпоративті мәдениет және ә, жүрек толыққанды тол жобалармен айналысатын бағыт ә, қазір біз орталық аппаратта ә, негізінн үлкен open space аштық бүкіл қабырғаларды бұзып ә, жастар енді ашық болу керек барлығымыз бір кабинетте отырамыз ә, және сонымен қатар бізде орталық аппараттағы біз көптеген ә, реформаларды қазір аймақтарға жеткізуіміз керекпіз соның ішінде мысалы біз кадрлар ә, санын қысқартып ә, қазір аймақтарға тағы бір бір мысалы штатный единица ретінде қосып қазір ә, 12 облыста Ө, екі адамнан жұмыс істейтін болды және төрт облыста ә, жастар саны көп облыстарда үш азаматтан жұмыс істейді енді ә, жас отан қатарында ә, толыққанды жалақыны алып ә, осы жас отанның жұмысын атқаратын осындай біздің ә, жас ұл қыздарымыз яғни жаңа айттыңыз ғой ә, бір бөлімдерге бөлінбей да, бір бр бағыттар деп бұл енді жаңағы ортақ бір бөлмеде кабинетте отырамыз енді бұның барлығы менеджменттік тәсілдер ғой бұл қаншалықты өзін ақтайды жаңағы нәтижесін береді деп ойлайсыз ә, енді ақтағанда ә, көбісі айтады иә екі нәрсе бар иә айтады ғой форма мен ішкі ә, құрылымы содержаниесы дейді көбісі ә, айтады мысалы форма өзгерсе содержание өзгере ма ә, бірақ көптеген зерттеулер бар, бар. Ә, шетелдік зерттеулер бар негізінен көп жағдайда біздің құрылым формамыз осы ішкі содержаниеге көп әсерін тигізеді адамдар мысалы бір бөлмеде отырғанда мысалы көптеген проектілерді бірге жұмыс атқаруға жасауға енді мүмкіндік бар және ол ашықтық мысалы біз көп нәрсені көреміз мысалы біздің алдымызда қандай жұмыс атқарылып жатыр не істеліп жатыр деген сияқты ә, сондықтан мен ойымша енді біз екі айдай болды осындай opeн spеceте жұмыс істеп жатырмыз өте ыңғайлы бізге ұнап жатыр ә, және ә, мысалы бұрынғыдай жастар қай кабинетке барам, мысалы ә, төрағаға кіру үшін немесе басқа бір менеджерге кіру үшін қазір бір ортақ кабинетке кіреді сұрайды және сол жақтан бірден өзінің жауабын алады жақсы енді әлеуметтік желілерден байқағанымыз ә, қазір осы орталық кеңеске yeah. сайлау жүріп жатыр дұрыс түсінсек сайлау деп yeah, атауға болады ма оны қазір өзіңіз айта кетесіз mm -hmm. жалпы бұл әм, біріншіден орталық кеңес деген не соған тоқталып yeah. кетсеңіз екіншіден бұл сайлау туралы -hmm. айтып кетсеңіз орталық кеңес деген ол біздің ә, жас отан құрылымында ол өкілетті орган Ға, ол егер біз былай енді қарапайым тілде айтатын болсақ жас отанды мемлекетпен теңестіретін болсақ ә, жас отандағы ә, парламент ол ә, орталық кеңес және орталық кеңес енді бізде ә, беделді қоғам қайраткерлері сол енді жастардан құралатын болған және қазір ол ә, бар ә, елу шақты адам ол біздің ә, әншілер спортшылар ә, белсенді жастар қазір енді біз оны бұрын ә, сезде тізім ретінде қабылдайтын қазір біз былай ойланып осы ә, орталық кеңеске мүшелерді ә, сайлау арқылы қабылдауды жөн көрдік өйткені біз қазір ә, ашық сөйлейтін жастарды жастар қоғамын қалыптастыруымыз керек ә, және сондай бір ә, енді бағыт бағыттағы жұмыстарды жүргізіп жатырмыз Ә, егер айтатын болсақ қазіргі кезде орталық кеңесте енді жоспар бойынша 33 адамнан құралатын болады оның 16 алтысы біздің аймақтық төрағалар ә, еліміздің жас филиалдарын басқаратын 17 жетінші төраға мен орталық кеңес арқылы сайлан, сайланған және 16 алты ә, біздің кеңес мүшелеріміз олар сайлау арқылы келеді Ә, негізінен ә, толығымен оны әлеуметтік желілерде біз ә, дауыс беру арқылы өткізіп жатырмыз ә, қазіргі кезде әр үміткер ә, инстаграм желісінде бес мың лайк немесе ә, 500 жүз қолхат егер инстаграм желісінде болмаса жинап ә, ары екінші кезеңге өтуге мүмкіндік бар екінші кезеңге өткен үміткерлер ә, негізі жас ішіндегі дауыс беру арқылы сайланады егер мысалы қазіргі кезде ақмола облысы бойынша сегіз үміткер бар және сол ақмола облысының жас отанға тіркелген мүшелері соған дауыс беріп өзінің лидерін таңдап алады және сол үміткер ә, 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 көп ә, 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 дауыс жинаған толыққанды ақмола облысының жастарының ә, проблемаларын ұсыныстарын айтып орталық ә, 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 кеңесте енді жұмысын атқарады сегіз үміткер бар дедіңіз жалпы осы yeah. үміткер болуға белгілі бір талаптар бар ма кез келген жас мөлшері келетін азамат қатыса берм ә, ә, ең бастысы ол қазақстан азаматы болу керек 18 сегіз бен отыз жас аралығындағы және жас отан ә, мүшесі ә, сонымен қатар оның ең бастысы белсенді позициясы болу керек және өз ә, айтады ғой өз қарамағындағы университет университет болсын бір ә, ұйым болсын предприятие болсын сол жақта көшбасшы болу керек қазір енді біз білеміз бірнеше жыл бұрын қазір енді ондай жобалар бар ма жоқ па мәселен жастарды жұмысқа орналастыру бойынша жасдан бірқатар жобаларды жүзеге асырған болатын ө, осы жұмыстар қазір жүргізіліп жатыр ма yeah, иә ол жұмыстар жүргізіліп жатыр бізде үлкен сәтті қадам деген жоба yeah. бар ә, оның үшінші бағыты бойынша бізде ө, ұбт ға қатыспаған немесе ұбт дан өтпеген жастарды біз толыққанды қамтимыз биыл ол жастар саны елу елу үш мың елу үш жуық енді жас болды солармен республика бойынша солармен жұмыс олардың Ә, не не болатын қай жаққа мысалы колледж болсын немесе ә, типо ға түсуі мүмкін оның әскер қатарына қосылуы және мысалы ә, кейбір азаматтар семья жағдайына байланысты мысалы оқуын жалғастыра алмайды ә, біз осы категорияны ұмытпауымыз керекпіз өйткені ол үлкен жастардың категориясы елу үш мін, ол бір ә, моно қаланың ә, енді орта есеппен тұрғындарын тұрғындардың саны сондықтан біз солармен жұмыс жасаймыз екінші жыл қатарынан бізде осындай сәтті қадам жобасы бар ә, және енді ол ә, жақсы ондай мысалы әсер, әсерін беріп жатыр өйткені азаматтар жас азаматтар айтады иә бізге ә, пайдасын тигізді өйткені мысалы мен ә, ент ны өтпегеннен кейін ұбт ны мысалы қай жаққа барарымды білген жоқпын ә, партияға келгеннен кейін маған мысалы айтты сен барып осындай ә, жұмысшы мамандықты ал жұмыс мамандығын ал ары жұмыс істейсің деген сияқты сонда бізде немесе ә, бізде тағы сонымен ә, жұмысқа тұру да бар мысалы көптеген мысалы мамандықтар ә, жоғары білімді немесе бір арнайы білімді қажет етпейді ә, және мысалы жұмысқа тұруға да сондай мүмкіндік баркөмект иә көмектесеміз иә жаңа айтып қалдыңыз ғой жастардың категориясын иә яғни оларды да қамту керекпіз деп енді біз бі белгілі жас ауыл жастарына да көңіл бөліп келе жатыр дегенмен де мәселе мынадай проблема жоқ емес бар жоғарғы енді бұл жас отанның проблемасы деп айтпайық бұл жалпы жастардың жаңағы жоғарғы оқу орындарының мәселесі тіпті мектепте де осындай жағдай ә, белгілі бір оқушы белсенді бір топ бар yeah. жаңа бес бала ма mm -hmm. он ол жаңағы жайдарманна да қатысады иә ол жағы әніне де қатысады ол жаңағы mm -hmm. жас да қатысады иә yeah. яғни бір топ қалыптасып қалған сонымен yeah. осы ә, дүниені бұзып қалғандарын да қамту үшін ө, осы, не жатыр? жасалынып енді yeah, ә, Мен, мен сізге былай айтайын негізі ол өмірдің заңы Ә, белсенді адам біз енді көптеген мен өзім әлеумет әлеуметтану мамандығын бітіргенмін ә, негізі белсенді адам ол бүкіл жерде белсенді бола береді мысалы ол активист болсын сабақта да озат болады ә, жайдарман болсын жас болсын бүкіл ұйымдарда белсенді болып келеді әрине бізде ә, жастардың ә, категориялары бар ешқайда қатыспайтын ә, және ол негізі көп жағдайда тәрбиеге байланысты болады сондықтан бізге енді ә, ондай енді ол айтады ә, ғой былай негізінен философский сұрақ оған жауап беру негізінен қиын мен ең бастысы ә, камераға айтсам ә, жастарға айтатыным ә, белсенді болыңыздар өйткені белсенді болған адам ол ә, әр қашан енді ә, со, сол жұмыстың істің нәтижесін көреді ә, мысалы сіз өзіңіз иә жасотанның төрағасы болып келдіңіз ә, қазіргі таңда белгілі осы аймаққа белгілі журналистсіз ол да бір сол белсенділіктің көрінісі негізі адам әрқашан мысалы жұмыс дегеннен бір айтады ғой бенефит бонус алады халық біледі ә, мысалы айтады осы жігіт белсенді осы жігіт осы жұмысты атқара алады егер адам ештеңе істемей жаман да жақсы да емес болса ол әрқашан ә, енді сол позицияда қала береді сондықтан ә, жас азаматтарға айтатын егер өмірде а, айтады ғой өте сондай үлкен деңгейге жетемін десең үлкен ә, мансапқа жетемн десең әрдайым белсенді болу керек студенттерге де уақыт та жеткілікті енді енді келесі сұрағымыз бұл осы жас отанның білуіміз бойынша қазір онлайн тіркелу деген х жаңашылдық енгізіліп жатыр иә жас отанның мүшесі болу үшін бірнеше жыл бұрын м қателеспесек бұл партияның да мүшелерін нау сандық деңгейден сапалық деңгейге көшіру болады себебі бір жылдар жасыратын жоқ сан үшін м тіркелген көп азаматтар тіркеген болатын осы онлайн тіркеу осы жаңағы сапалық деңгейге кері әсер етпей ме мен былай ойлаймын негізі жас барлық жастарға ашық сондықтан біз ол сұрақты қозғамаймыз мысалы сапалық сандық деген сияқты егер жас азаматтың қазақстан республикасының жас азаматтың ынтасы болса осындай мен ә, белсенді болам, мен жас отан жастар қатарын, қатарында болам деген сияқты онда біз әрқашан ашықпыз ә, адам тіркелгенмен ә, тіркелсе де ә, негізінен ә, оны ешкім білмейді егер ол мысалы сол ұйымға барып бір іс шара ұйымдастырмаса егер мысалы бір жақта шығып мысалы сөйлемесе немесе бір ә, айтады ғой бір конкурста енді ә, үміткер ретінде мысалы қатыспаса ә, оны ешкім білмейді сондықтан ең бастысы енді тіркелу әрине бірақ сонымен қатар ә, әрқашан өзің белсенді позиция көрсету yeah, көрсет, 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 yeah. керек енді ә, ә, қазір жастардың санасты да өзгеріп жатырғанын yeah. мойындау керек mm -hmm. ә, бұрынғыдай ә, мәселен студенттерді белгілі бір шараларға ә, апару оңай mm емес з бас мәселе -hmm. студент болған кезде жаңағы алаулатып жалаулатып и yeah, жүретінібіз yeah, yeah. де иә қазіргі жастармен ә, жұмыс форматы қандай болмақ жалпы бұл ә, mm -hmm. тек жас отанның ғана жұмысына ғана қатысты емес жалпы жастардың осы ә, қоғамға деген көзқарасы қандай mm -hmm. деп ойлайсыз мен ә, былай айтайын негізінен қазір екі мың ә... 15 жылдан бастап үлкен партияда модернизация өтті сол кезде айтылған болатын біз осындай іс шаралардан енді осындай іс шараларға қатыспаймыз жастар қазір ашық ойлайтын оларға осындай ұрандатып жа, жалаулатып баратын енді акциялар қызық емес Ә, сондықтан біз енді көп жағдай жағдайда қазір медиамен жұмыс істеп жатырмыз ол біздің жұмысымыз негізі әлеуметтік желілерде әртүрлі ә, видео контент жасау бірақ дегенмен ә, менің ойымша ә, егер ә, мемлекетке бір сондай үлкен іс шара жасап ә, мысалы жастардың осындай мысалы позитивті эмоция өздері мысалы ә, жалаулатып ұрандатып барса ол өте жақсы негізінен Ә, бірақ негізінен біздің жұмысымыз өзгерді ә, қазір біз сіз айтқандай ә, сандық қандай көрсеткіштерден сапалық көрсеткіштерге ә, ауыстық және ә, жобалық менеджментті енгіздік және сол бойынша біз енді осындай үлкен мысалы ұрандатып баратын жаулалаып баратын акцияларды өткізбейміз біздің іс ә, шараларымыз нақты бір мысалы Ә, жастардың категориясына бағытталған немесе бір нақты өзінің ә, нәтижелерін көз, көздейтін бір сондай іс шаралар ә, сондықтан әрине ә, негізінен былай қарасаңыз көптеген ә, саясаттанушылар әлеуметтанушылардың айтуы бойынша осы мет, методтер айтады ғой ол елу жыл ә, елу жылға енді былай ә, артта қалып жатырмыз өйткені ол совет одағында болған мысалы барлығымыз енді біз ә, ата аналарымыздан сұрасақ ә, барлығы бір парадтарға шыққан үлкен сондай іс шараларға шыққан қазір ол жастарға қызық емес және біз жастарға қарап өзіміздің жұмысымызды ауыстыруымыз керекпіз жақсы ә, жаңа енді тағы бір жас отанда бір оң өзгеріс деп бағалайық ә, журналист ретінде тілші ретінде бұл жаңа кәсіпорындарда орталықтар ашылып жатыр да иә бөлімше дей ресми атауын нақты білмедік Ө, бұрындары жастар ә, саясаты шыныменде студенттер саясаты деп те айтуға болады ә иә жұмысы жастард тыс қалып жататын біздің көкшетауда да бірнеше кәсіпорында қателеспесем mm -hmm. жаңағыижастар yeah, ұымдары yeah, ашылды олардың жұмысы қалай болып жатыр жалпы өз енді күткен нәтижені алғы шарттарын беріп жатыр деп айта аламыз ба сіз дұрыс айтасыз жаңа сөздің басыңызда біз айтады ғой ұйымдастырылған жастар және ұйымдастырылмаған жастар енді студенттер ұйымдастырылған жастарға енді сол категорияға кіреді және ә, біз былай алып қарайтын болсақ әрине жеңіл мысалы келесің университетке ә, жұмысты жүргізесің ә, ана жақта мысалы студенттер саны мысалы Ә, бойынша төрт мың үш мың студентті жинап солармен мысалы толыққанды жұмыс жүргізе аласың жұмысшы жастармен де да қиынырақ өйткені олар жұмыс істейді өздерінің семьялары бар оларды жинау қиын деген сияқты бірақ дегенмен біз ә, осы категорияны да ұмытпауымыз керекпіз және ол категория бізде енді үлкен ә, топ болып жатыр ғой ә, біз тек қана мысалы студенттерді қарастырмай сонымен қатар сол жұмысшылар жұмысшы жастармен де жұмыс істеп ә, енді қазір жұмысты бастадық негізінен былай қарасаңыз өте қиын оларды жинау мысалы бір ұйымдастыру бірақ қазір бір біз жаңана, жаңа ғана біз зауыттың жұмысшыларымен кездескен болатынбыз олардың ойлары енді бір сондай іс шаралар бір клубтар ашу сон жас отан ә, бөлімшесінде ә, соны қазір қолдаймыз мүмкін оны болашақта ә, бір республикалық деңгейдегі бір жобаға ә, оны енді айналдырып мүмкін үлкен ә, деңгейге жетеміз қазіргі таңда енді кішкене жұмыс енді қиындау болып тұр бірақ біз оны болашақта өрбітеміз деп ойлап тұрмын енді бұл жерде жастардың өзіне де байланысты ғой шын мәнінде мысалға yeah. сегіз сағат жұмыс деген иә yeah. азамат тағы да уақытын жаңағ өзіңіз айтқандай иә yeah. отбасы бар Қағысын отбасы бар иә yeah. басқа көңіл бөлгісі келеді сондықтан yeah. да ә, кішкене мәселелер бар дейсіз ғой иә енді жастар саясатын келетін болсақ соңғы бір бес жылда өзі бір көп қарқын алды иә yeah. жастар концепциясы yeah. қабылданды иә жастар yeah. саясаты туралы заң yeah. қабылданды ә, одан біздің облыста барлық республика бойынша жастар мәселелері бойынша басқармалар ашылды иә одан қала береді ресурстық орталықтар ашылды иә енді Жасутан отан бар бұл енді байырғы иә тарихы енді болмас тарихы терең жатыр ғой терең жатыр иә жаңағы басқармалары ресурстық орталықтарға қарағанда иә осы ұйымдар бір бірінің жұмысын қайталап жатқан жоқ па мхм сол бойынша бізде сөйлестік негізі былай алып қа, қарайтын болсақ Жасутан отан тарихы биыл 18 жылға толайын деп жатыр ол жастар қозғалысынан үлкен жастар саяси ұйымына айналды ресми түрде ә, біз білетіндей екі мыңыншы жылдардың басында жастар қозғалысы қозғалыс болып қалыптасты 2008 мың жылы енді ресми статус алды ә, съезд бірінші съезд өткізілді елбасының қатысуымен ә, осы мәселелер мысалы жастар саясаты басқармаларын құру немесе ресурстық орталықтарын құру бүкіл мәселе жас отанның ә, съездерінде айтылған болатын елбасымен және олар қазір іске асты деп айтуға болады әрине енді біз жас мемлекетпіз бізде көптеген мысалы ә, функциялар қазір енді айтады ғой бір бірін енді ә, ұқсас бір біріне ұқсас болып жатыр ә, негізінен енді бірақ егер жастар саясатын қарастыратын болсақ біздің елімізде басқа елдерден қарағанда мысалы дамыған мемлекеттерге салыстырмалы түрде алатын болсақ бізде жастар саясаты бойынша заң бар Ө, бізде құдайға шүкір мынау осы басқармалармен ресурстық орталық, орталықтар ашылды Ө, енді бір 5 жылдың ішінде енді әр біреуінің өздерінің функциясы болады деп ойлаймын ә, әрі қазіргі таңда енді әр облыстың мысалы жастар саясаты басқармасымен мысалы ресурстық орталық жас отан өзгеше жұмыс істейді мысалы бір ортақ бір не жоқ мысалы олардың айтады ғой енді құрылымы сондықтан енді ол енді айтады ғой көш жүред түзеледі деген сияқты сондықтан енді ол жұмыстар жүргізіледі және қазір жастардың енді санасында егер бұрын бір партиялық система мысалы көптеген үлкен де мысалы қазір түсінбей жатыр мысалы көп партиялық системада қалай мысалы адам өз саяси мысалы белсенділігін танытады өйткені мысалы қазір ә, біз конституциялық реформадан кейін қазір заң бойынша ә, партия көп дауыс жинаған партия өздері парламент құрап сол парламент ә, болашақта үкіметті құрайды мысалы ол процесс қазір енді ә, енді жүзеге асу енді жүзеге асады деп ойлаймын енді болашақта бір бір екі жылдың ішінде соны біз ә, дұрыс түсінуіміз керекпіз жастар да оны дұрыс түсіну керек және ә, енді үлкен мемлекетте болып жатқан реформалар олар ә, енді жастар саясатында болған реформамен қатарлас жүріп жатыр және ә, болашақта үлкен ә, жастар саясатындағы деңгейге жетеміз деп мен ә, күмәнім жоқ Жаң жаңа айтып кеттіңіз ғой жастармен кездестік деп көкшетауда жалпы енді басқа да еліміздің өңірлерінде жастармен кездесіп жүрсіз ә, республикалық деңгейде иә қазіргі уақытта жастарды не алаңдатады қандай мәселелер бар ә, негізінен мен осы бір апта бұрын ә, нью йорк қаласында ә, біріккен ұлттар ұйымының жастар форумына қатысып келдім және сол жақта да маған журналистер осындай сұрақ қойған болатын мен айтамын ең басты проблема қазіргі таңда бүкіл әлем бойынша да қазақстан бойынша да ол жастардың ә, мамандықты таңдау проблемасы өйткені болашақта алпыс пайыз мамандық болмайды қазір цифровизация жаңа технологиялар көптеген мамандықтарды енді роботтық деңгейде енді ол іске асатын болады мысалға мен былай айтайын қазіргі таңда америка құрама штаттарында бір жарым миллион адам ә, дальнобойщик дейміз ғой трак драйвер ұзақ ә, неге жүретін олар енді жұмыссыз қалады өйткені ә, үлкен компаниялар мысалы осы трак драйверлерге навигационный система орнатып олар а пунктінен б пунктіне ә, жүргізуші енді водитель дейміз ғой ә, соның көмегінсіз өздері жүре алады онда бір миллион адам жұмыссыз қалып жатыр көптеген мысалы такси болсын грузчик ә, көптеген мамандықтар болмайды болашақта және біз қазір Ә, біздің жастарымызды бір 20 жылдың ішінде ә, мамандықты дұрыс таңдау осы ә, бағытта жұмыс керек керекпіз өйткені ә, ә, егер сен мысалы қазіргі заман мамандығын алып болашақта ол мамандық болмай жатса жұмыссыз қаласын. ол үлкен мәселе және ә, көп көңіл бөлу керек негізі осы мәселеге ә, енді облыстағы атқарылып жатқан жұмыстарды айтып ә, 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 кетсек мм орталық пен облыстар одан ә, әрі қарай тіпті кетсек аудандардың байланысы қалай мхм негізінен бізде енді ақмола облысы болғаннан кейін орталықпен байланыс жақсы енді жиі келіп тұрамыз осында өйткені ә, көптеген іс шаралар енді ақмола облысының төңірегіде төңірегінде өтіп тұрады а, біз білетіндей енді мынау астананың шеті ақмола облысы Ә, шығып қалсаң енді басқа аудандарда өткізіп тұрамыз іс шараларымызды ә, негізінен аудандармен де байланыс шақсы, ә, бірақ бізде енді басқа облыстарда үлкен мысалы мәселелер бар өйткені енді олар алыс ә, орналасқан мысалы ә, ә, егер біз шығыс қазақстан облысын қарастыратын болсақ ол жақта 19 аудан бір ауданнан екінші ауданға жету үшін мың жарым километр Ө, жол жүресің мысалы сондай логистика енді бір жақтан екінші жаққа жету үшін сондай енді жол болып тұр сондықтан ол аудандарға енді жету қиын Ө, бірақ дегенмен де бізде әр ауданда ә, жасотанның филиалы бар ә, және аудандық деңгейде ә, ресурстық орталықтармен бірге немесе өздері ә, жастармен жұмысын атқарып жатыр ақмола облысында атқарып жатқан жұмыстарға қандай баға берер енді ақмола облысы егер біз қазақстан бойынша салыстыратын болсақ әрдайым көшбасшы облыс біз өте енді қуаныштымыз өйткені мына жақта бүкіл реформалар бүкіл орталықта енді шешім қабылданатын енді процестер өте тез қабылданып алады және тез жүзеге асады негізінен ақмола облысында жақсы тенденциялар бар өйткені мына жақта енді халықтың да білім деңгейі жақсы Ө, негізі түсіну айтады ғой аппаратты өте жақсы дамыған деген сияқты сондықтан ақмола облысының енді жастары ө, республика бойынша көшбасшы жастарға қосуға енді толққанды айтуға болады жақсы жаңа мамандық туралы айтып кеттіңіз ғой енді үлкен мәселе деп иә осы ретте елбасының мына мақаласына тоқталып кеткім келеді а рухани жаңғыру бұл енді тікелей жастарға да айтылған дүниелер ғой яғни жастардың өздерінің жаңғыруы ә, бәсекеге қабілетті болуы иә yeah. осы дүниелер қаншалықты жастар арасында ә, жас арқылы түсіндіріліп насихатталып жүр енді біздің ең ен басты мақсатымыз жас мақсаты ол елбасының саясатын жастарға насихаттау ә, және әрине бізге сол рухани жаңғыру ә, мақаласы шыққанда біз өте қуандық еткені біздің енді Ө, осы мақаланы оқып шыққаннан кейін мен өзім үлкен әсер алдым және әрине жұмыстар жүргізіп жатыр біздің бүкіл жобаларымыз осы рухани жаңғыруға бағытталған Ө, бір айтатын нәрсе ең бастысы рухани жаңғыру деген нәрсе айтылғанда Ө, рухани жаңғыру ол тек қана бір материалдық зат емес мысалы бір нәрсені жасау емес сонымен қатар ол ең бастысы адамның санасында адамның жүрегінде болып жатқан жаңғыру болу керек адам бір форматтан екінші форматқа көшу керек елбасы сол туралы айтады біз жастар бұрынғы ә, уақытпен жүрмей болашақтың уақытпен жүруіміз керекпіз және сонымен қатар біз ұлттық құндылықтарды ұмытпай ә, өзіміздің айтады ғой қазақи ә, енді болмысымыз болу керек ә, кодымыз болу керек мысалы рухани жаңғыруда осы екі нәрсе жақсы ә, енді айтылған біз осы заманда бәсеке қабілетті ұлт болуымыз керек сонымен қатар өз мәдениетімізді ұмытпай өз дінімізді ділімізді ұмытпай қазақ болып қалыптасуымыз керекпіз өйткені егер болашақта біз дамып кетсек мысалы біздің басқа мемлекетпен қандай айырмашылығымыз болады егер мысалы сен бір французбен қазақты салыстырсаң екеуі де мысалы білімі жоғары екеуде де қабілетті бірақ ең бастысы әр адамның өзінің ішкі сол ә, айтады ғой ділі менталитеті ә, болу керек ол өзің қазақ болып ә, әрқашан өзінің дәстүрін біліп мәдениетін біліп ә, ә, сондай енді болмысы қалыптасу керек сондықтан ә, енді бүкіл ә, жұмысымыз соған бағытталған егер айтатын болсақ енді біз ә, үлкен іс енді бізде кішігірім іс шаралар өтіп жатады үлкен жүйелік жобалар барақ бірақ ә, мысалы біз биыл ә, қазақ жастарының ә, бірінші құрылтайын өткіздік енді бесінші құрылтай аясында біз жастарды жинап бөлек солармен кездесу өткіздік басқа шет елден ә, жастар келді қытайдан ресейден ә, түркиядан енді европа бар соның ішінде солармен мысалы үлкен ә, жақсы іс шара өткіздік сонымен қатар біз енді айтамыз ғой ортақ тарих ортақ мәдениет үлкен ә, түркі халықтарының арасында түркі тілдес халықтардың арасында біз ә, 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 лагерьді өткіздік сол жақта төрт мемлекеттің түркі тілдес мемлекеттің қатысушылары болды ә, сонда енді біз рухани жаңғыру дегенде ол ә, сонымен қатар мәдениет тарих тіл соның барлығын ескеруіміз керекпіз жақсы рахмет хабарымыз уақыт шектеулі сондықтан да осы жерден доғаруымызға тура келіп тұр сізге көптен көп рахмет осы ақмола облысына іс сапар аясында біздің бағдарламамызға келіп тұшыымды ойлар мен тыңдаушы құлаққа арналған тағылымды әңгіме айтқаныңызға көптен бұн көп рахмет иә рахмет иә сізге қош сау болыңыздар құрметті телекөрермендер осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды аман сау болыңыздар әлеуметтің әлеуеті әлді болсын